Ассаламу алейкум, ардақты ағайын. Жетсу арнасында жаңалықтар топтамасы. Студияда Шыңғыс Қалиден, сурдо аудармада Айгүл Жұмашқызы. Алдымен бүгінгінің бастығын тақырыптармен танысып болыңыздар. Жүк тасымалдау мүмкіндігі 4 есеге артады. Алматы Шу бағытындағы темір жол желісінің екінші тармағы пайдалануға берілді. Жолды жүріп өту уақытысы тағы да қысқарды. Ақын журналист Нүсіпбай Әбдірахым Асқаралы 60 жаста. Ел азаматының мерейтойы туған жері Жамбыл ауданында аталып өтті. Өте мәрт, жомарт, кішіпейіл жігіт. Естімеген елде көп. Ескелді ауданының тұрғыны бұрынғы елінен алимент өндіре алмай жүр. Өзім жалғызмын, 3 жыл болды, балаларды өзім жеткізіп келатырмын. Қазақстанның 2025 жылға дейінгі стратегиялық даму жоспары бекітілді. Құжаттың басты мақсаты дамыған 30 елдің қатарына ену. Экономиканың сапалы әрі тұрақты дамуын қамтамасыз ету. Сол арқылы әлеуметтің әлеуетін көтеру көзделген. Жоба бүгін премьер-министр Бақытжан Сағынтаевтың төрағалығымен өткен үкімет отырысында мақұлданып, елбасының қарауына жіберілді. Стратегиялық құжат негізінде экономиканың жылдық өсімі 5%-дан кем болмауы керек. Бұл өз кезегінде ішкі жалпы өнімді жоғары деңгейде ұстауға мүмкіндік береді, деді ұлттық экономика министрі Тимур Сүлейменов. Сонымен қатар жиында өндірістік нысандардағы еңбек қауіпсіздігі төңірегінде қабылданған шаралар да сөз болды. Соның нәтижесінде соңғы жылдары өндірісте болатын апаттық жағдайлар 60%-ға азайып отыр. 1400-ден астам қазақстандық кәсіпорында халықаралық қауіпсіздік стандарты енгізілген, деді еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрі Тамара Дүйсенова. Облыс әкімдігінде аудан қала әкімдерінің есептік тыңдаулары жалғасып жатыр. Бұл жолы Талғар, Еңбекші Қазақ, Көксу аудандарының әкімдері есеп берді. Облыс басшысы олардан аудан қала экономикасын ілгерілету үшін сұнатын нақты жобаларын сұрады. Игі ізденіс талпыныстары барлары барын айтты, айтар жоқ тұсында үн жұрғалар түсіп қайтты. Талғар ауданының әкімі әр саланың жетістіктерін жіпке тізгенде етіп баяндап шықты. Сөз арасында келесі жылға жоспарларын да айтып үлгерді. Алматы мен іргелес ауданда бір өзекті мәселе болса, ол тұрғындарды баспанамен қамту. Райхан Садықова бұл бағытта ауыз толтырып айтарлықтай жұмыс істеліп жатқанын жеткізді. Өткен 10 айда 71,2 мың шаршы метр тұрғын үй қолданысқа берілді. Жыл соңына дейін оның көлемін 146 мың шаршы метрге жеткізу жоспарланып отыр. Жалпы болжамды құрылыс ауқымы 17,1 миллиард теңгені құрайды. Құрылыстың әңгімесін әрмен қарай жалғаған Садықова Талғар қаласындағы саябақты жаңғыртуға қосымша қаржы керек екенін айтты. Бірақ облыс әкімі жобаның жай жапсарына үңіліп, нұсқасын көрсетуді сұрағанда онысы дайын болмай шықты. Каждый проект у него эскиз. Әр жобаны таныстырғанда оның фотосы немесе эскизді жобасын ала келулеріңіз керек. Құр сөзбен айтқаннан осында көрсетіп, әрбір ескеретін жайттарды бірге талқылауымыз тиіс. Соған қарай қаражатты бөлуді де ойластырамыз. Талғарға қарағанда Еңбекші Қазақ ауданының әкімі пысықтық танытты. Жоба жоспарларын тәптіштеп тұрып баяндап, фото сызбаларын да көрсетті. Ауыл шаруашылығы дамыған ауданда 18,3 гектар аумақты қамтитын жылыжай бар. Келер жылы оның көлемін тағы қосымша 85 гектар жерге жеткізу көзделген. Бинәлі сықақ баламалы энергия көздерін пайдалануда да жағымды жаңалық бар екенін жеткізді. Самрұқ Энерджи компаниясы Қазақстандағы ең биік 85 метрлік екі ветроэлектр станцияны қоятын болды. Жерінің барлық вопростар бүгінгіне шешілді, көктем салысымен басталады. Аудандағы бірнеше ауылда жекенің қолын өтіп кеткен мәдени және спорттық нысандар бар. Енді соларды мемлекет меншігіне қайтару жұмыстары жүргізіледі. Сосын тағы бірнеше елді мекенге жаңадан мектеп салыну қажеттілігі айтылды. Өйткені барларының жағдайы сын көтермейді. Оқуға баратын балалар саны көбейген. Облыс әкімі көтерілген мәселелердің өзектілігін талдап таразылап, келер жылғы бюджетке енгізуді тапсырды. Айтылған мәселелердің бәрі протоколға жазылсын. Сосын жан-жақты зерделі бюджетке кіргізуді ойластырай. Ең алдыменен халыққа қажет нысандар салынуы тиіс. Әсіресе білім ошақтарының жағдайын жақсартуға баса назар аударуға тиіспіз. Әкімдермен аппарат жетекшілері үшін емтихан іспетті жиында Көксу ауданының басшысы да есеп берді. Алмас Әділ қант зауытын газға қосу мәселесін көтерді. Осы арқылы қаржылай шығынды азайтуға болады, дейді. Бұл ауданда да жөндеуді қажетсінетін жаңадан салуға тиісті әлеуметтік нысандар бар. Жарлы өзек ауылдық округінде 3000-ға жуық адам тұрады. Бірақ онда не клуб, не мәдениет үйі жоқ. Елді мекенге ең керегі осы нысан болып тұр.
Мұндай мәселені шешу мемлекеттің міндет. Дегенімен демеушілерді тауып, жомаршандар көмегіменде біраз шаруаны атқаруға болар еді. Туған жер бағдарламасы сол үшін бастау алған. Бірақ бұл жобаны жүзеге асыруда Көксу ауданы төмен көрсеткіш көрсетіп отыр. Биыл бір ғана жекеменшік балабақша ашылған. Алмас Әділ енді осы және өзге де салалардың тасын өрге домалатуға нақты тапсырмалар алды. Мұхит Тоқтасын, Жасұлан Шынгенже, Жетісу, Талдықорған. Алматы Шу бағытындағы теміржол желісінің екінші тармағы пайдалануға берілді. Жаңа транзиттік дәліздің ашылуына Қазақстан теміржолы ұлттық компаниясы акционерлік қоғамының басшысы Қанат Алпысбаев және облыс әкімінің орынбасары Айдарбек Байжанов қатысты. Ел экономикасы үшін маңызы зор жоба Нұрлы жол бағдарламасы аясында жүзеге асырылып отыр. Жоба құны 38,1 миллиард теңгені құрайды. Енді аталған бағытта жүк тасымалдау қуаты бұрынғыдан 4 есеге арта түспек. Тақырыпта тілші толықтырады. Бүгінгі дейін Алматы Шу темір жолы арқылы әр 20 минут сайын пойыз жүретін, яғни магистралдағы қозғалыс бір сәтке де тыншыған емес. Өйткені бұл отандық шойын жол желісінің ең маңызды бөлігі. Күре жолдың жүк өткізу мүмкіндігін арттыру мақсатында осыдан 2 жыл бұрын жолды жаңғырту жұмысын мемлекеттік бағдарламамен қолға алған еді. Міне бүгін Ұлы Жібек жолының сүрлеуіндегі ұзындығы 113 шақырым болатын жаңа тармақтың құрылысы аяқталып, қолданысқа берілді. Темір жол желісі Алматы мен Жамбыл облысының аумағында өтеді. Желінің ұзындығы 111 шақырым жер. Жаңа темір жол желісі жылына жүк айналымы 37,8 миллион тонна, ал жолаушы тасымалы 540 мың адамға дейін ұлғайтады. Осылайша ел экономикасына тың серпін беретін жаңа жоба салтанатты түрде іске қосылды. Міне Қытайдан Еуропаға бет алған жүк пойызы да алғаш рет су жаңа темір жолмен сапарға шықты. Осы уақытқа дейін осы Алматы Шу теміржол желісі бойынша бар жоғы 44 жұп пойызды өткізуге мүмкіншілік болған болса, ендігі кезде 68-ден астам теміржол жүк көлік пойыздарын өткізуге мүмкіншілік туындады. Одан бөлек теміржол жолды жүріп өту уақытысы тағы да қысқарды. Осының бәрі атап айтқанда, бұл жүк тасымалдаушыға, жүктің тез жеткізілуіне үлкен оң әсерін тигізіп отыр. Басынан аяғына шейін зейнеткер ретінде мен қадағалап келіп отырмын. Неге десеңіз, бұл жол біздің елімізге, халқымызға үлкен игілікті іс болып отыр. Енді темір жол тасымалының әлеуеті артуына орай 500-ге жуық жаңа жұмыс орны ашылмақ. Бір айта кетері, жаңа шойын жолдың құрылысына түгелдерлік отандық құрылыс материалдары пайдаланған. Рельс қазақстандық, Ақтөбе қаласына шығарылған және шпалдың бәрі олды қазақстандық, Алматы облысында Магнетик компаниясы және сол компанияларын алынған. Бәрі 80% қазақстандық төңірегінде алынған материалдар. Мұнымен қоса Қарасай жерінде 2 шақырымға жуық Елтай-Мерей жаңа автокөлік жолы да пайдалануға берілді. Осыған дейін Елтай ауылының шетінен өтіп жатқан темір жол тұрғындар қозғалысына әжептәуір қиындық тудырып келген еді. Ертелегеш көлік кептелісі 2 сағатқа дейін созылатын, балалардың мектепке қатынауы да оңайға соқпайтын. Енді шойын жолдың үстінен ұзындығы 700 метрден асатын көпір салынып, ауылдағылардың игілігіне берілді. Мен көпірге байланысты өте қуаныштымын. Өткен біз жылғы мына пойыз жолдан өткенде біздің балалар мектепке, немерелеріміз мектепке баратын. Сол кезде пойыз жолды күтіп алдынан шығатынбыз кешке жақын сағат 7:30-8:00. Ал енді әзірде бізде қорқыныш жоқ. Өткен бізде жаңадан жол салынды. Мына сол салған құрылысшыларға өте қуаныштымын. Мына әзір бізге ертең мына базарға, магазинге барғанда өте бізге қауіп төніп тұратын, бала өзімізді қай жақтан пойыз кеп қалады деп. Өйткені бізде әзір біз қорықпаймыз, қуанып мына пойыз жол, мына көпірмен жүреміз. Алда Жамбыл ауданындағы тұрғындар темір жолды кесіп өтетін Қазыбек-бек бекеті мен Саз станцияларында тағы да осындай көпірлер салыну жоспарланып отыр. Құрманжан Қасымжанұлы, Аманжол Жөнкешев, Жетісу арнасы. Келесі айда Алматы облысында 700-ден аса мерекелік іс-шаралар ұйымдастырылады. Оның 350-і тұңғыш президент күнінде өтеді.
дәл осыншасы тәуелсіздік күніне жоспарланған. Өңірлік коммуникациялар қызметінің баспасөз мәслихатында облыс әкімінің орынбасары Жақсылық Омар осы шаралардың мән-мағынасына тоқталды. Сонымен қатар 100 әлеуметтік нысан қолданысқа берілетінін айтты. Негізгілерін атап өтсек, 5 мектеп, 30 полицейлік пункт, 7 мәдениет үйі, дәрігерлік амбулатория, спорт нысаны бар. Талдықорған қаласында 55 және 64 пәтерлі көпқабатты үй беріліп, жекеменшік балабақша ашылады. Қарасай ауданында Атамекен тарихи өлкетану кешені ел игілігіне берілмек. Бұл нысандардың қолданысқа берілуі еліміздің дамуына, тұрғындардың тұрақты жұмысқа орналасуына септігін тигізбек, дейді әкім орынбасары. Қарасай ауданы Шамалған ауылындағы Атамекен тарихи мәдени орталығы. Бұл елбасының туған жерінде балалық шағынан бастап ер жетуі, еңбек қарласуы, билік қарласуы, Қазақстанның тәуелсіздігін алуы және оны әлемдік деңгейге көтеруі, экономикасын дамытуы жөнінен сыр шертетін бірден бір бірегей кешен. Алматы облысындағы 5 үкіметтік емес ұйым Астанадан олжалы оралды. Олар әлеуметтік міндеттерді шешуге қосқан үлесі үшін мемлекеттің арнайы сыйақысына ие болды. Дін істері және азаматтық қоғам министрлігі ұйымдастырған шарада әрбір ұйымға 4,5 миллион теңге мөлшеріндегі қаржылай сыйлық табысталды. Елордада ел көзіне түсіп марапатталғандардың қатарында мүгедектерді оңалту, фермерлер мен әйелдерді қолдау бағытында жұмыс істейтін ұйымдар бар. Дәл сондай сияқыны еліміздегі 59 үкіметтік емес ұйым еленіп отыр. Олардың жұмыс істеу сапасы мен ұсынған жобаларын білікті мамандардан құрылған сарапшылар тобы бағалаған. Латын әліпби әлемдік өркениетке жол ашады. Алматы облысының тіл мамандары осындай пікірде. Өйткені бұл әліпби әлем бойынша кең таралған. Талдықорғанда жақында ғана қол қойылған жарлықты тұрғындарға тағы бір түсіндіру мақсатында жиын өтті. Тіл жанашырлары жаңа әліпби қолданысқа енсе, ұтылар тұсымыздан ұтарымыз көп деген пікірде. Латынданған қазақ әліпбиі қазақстандықтар үшін орфоэпия, яғни айту ережелері тұрғысынан ыңғайлы болады. Ағылшын, неміс және басқа тілдердің дыбыстарына қарағанда әріптер қалай таңбаланса, солай дыбысталады. Жиында ел арасында көп айтылған ақын жазушыларымыздың туындылары не болмақ деген сауалдың да жауабы айтылды. Классиктердің барлық жазбалары латын әліпбиіне қайта конвертацияланбақ. Кирилл жазуымен жазған кездегі қолдан жасалған орфографиялық ережелер біздің сауатты жазуымызға, қазақ халқының дұрыс сөйлеу мәнеріне көп деген кесірлерін тигізді. Алдағы кезеңде мәңгілік қазақ елі мәңгілік ел боламын десе, осы латын әліпбиі арқылы өзінің төл табиғатын, жазуындағы төл табиғатын сақтап, дұрыс сөйлеу мәнері, екпіннің соңғы буынға түсетіні осының бәрі сақталады екен. Өңірімізде инженерлік инфрақұрылым мен тұрақты электр жабдықтаудың жоқтығынан алюгал зауытының құрылысы тұралап тұр. Алюминий қорытпасынан қалдықсыз өнім шығаратын кәсіпорын 2015 жылдан бастап салына бастаған. Алайда электр қуатының жетіспеушілігінен құрылыс монтаждау жұмыстарының екінші кезеңін аяқтау мүмкін болмай отыр. Бүгін бұл мәселе кәсіпкерлердің құқығын қорғау және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл кеңесінің кезекті отырысында қаралды. Онда мамандар құзырлы мекеме өкілдерімен бірлесіп шешу жолдарын талқылады. Салаға жауаптыларға нақты тапсырмалар жүктелді. Айта кетейік, жыл басынан бері 7 рет кеңес отырысы өтіп, онда 30-ға жуық түйткілді мәселе қаралған. 70% кәсіпкерлер пайдасына шешілді. Алюгал серіктестігінің алюминий қорытпасынан қалдықсыз өнім шығаратын зауытына тұрақты электроқуаты жетіспейді. Сондықтан мәселені кеңес қарауына шығарып отырмыз. Жалпы мұндай проблемалар өзге компанияларда да бар. Сондықтан кеңес мүшелері нақты шешім қабылдап, зауыт құрылысын жандандыруға күш салады деп сенемін. Естімеген елде көп. Алматы облысында алимент төлемей жалтарып жүрген әйел адам анықталды. Ол Ескелді ауданына қарасты Қарабұлақ ауылының тұрғыны. Оның берешегі 1 миллион теңгеге жуықтаған. Артында 5 баласымен қалған әке осыған байланысты аудандық сотқа шағымданған. Оқиғаның мән-жайын тілшіміз Мәдина Берікқызы тарқатады. Төлеген Серікжанов 2006 жылы үйленіп отбасын құрған. Әйелінен 5 баласы бар. Тұңғышы 14-те, ал кенжесі 6-да. 8 жыл бірге тұрып кейіннен ажырасып кеткен. Ескелді аудандық сот шешімімен анасы балаларынан бас тартып, әкесіне тастап кеткен. Осы уақыт аралығында ол балаларын өз қарауын алып, барлық жағдайын жасауға тырысып жүр. Өзім жалғызмын, 3 жыл болды, балаларды өзім жеткізіп келе отырмын. Ақырында мен бұл құдай куә деген оны алдамай қойын. Арасында туған туысқандарды ақырында көмектесіп отыр.
Мне куда голоса ек жылдай болды. Әкімшіліктерден үш бөлме үй берді. Балаларын енді мен оғанда айтқан, балаларға көмектесіп тұр дедім. Көмектеспейді балаларға, не кейіндірмейді. Шыққанды көмегі жоқ. Төлеген Серікжанов жұбайымен ажырасқанына 3 жыл болған. Алиментке өтінішін былтыр беріпті. Осы уақыт аралығында бір тиын алмадым дейді отағасы. Сондықтан ол Ескелді аудандық прокуратураға шағымданып өтініш жазған. Соңғы 3 ай бойы жұбайы Айым Серікжанова іздеуде жүрген. Күні кеше Қарағанды облысы Балқаш қаласынан табылды. Сотқа шақыртылып, ол алиментті төлемеу себебін жұмыссыздықпен түсіндірді. Мен жұмыс орным болған жоқ. Балаларымды апаратын орын жоқ. Во-первых, мамам былтыр қайтыс болған. Өзімде тұра орын болған жоқ, содан кейін көмей бердім балаларымды. Болашақта балаларымызды қайтарып алдым. Енді болашақта бәрі аман есен, бәрі дұрыс болса, балаларымды үміттенем енді алуға. Постараюсь. Мамандар мәліметінше, Айым Серікжанованың борышы бүгінде 1 миллион теңгеге жуықтаған. Сот шешіміне сәйкес осы аталған соммаға тағы 22 мың теңге көлемінде айыппұл қосылды. Естеріңізге сала кетейік, әйелдің балаларын тастап, әкесіне барлық жауапкершілікті жүктеген жағдай облысымызда алғаш рет тіркеліп отыр. Төлеген Серікжанов біздің мекемеге келіп шағымданған болатын. Оның бұрынғы әйелін 3 ай іздедік. Көші-қон полицейлерінің көмегімен оны Қарағанды облысынан таптық. Ескелді аудандық прокуратурасының өтінішімен облыстық әкімшілік сотында іс қаралды. Шешімге сәйкес он айлық есептік көрсеткіш көлемінде айыппұл салынды. 5 баласымен қалған Төлеген Серікжанов қазір электрик болып жұмыс істейді. Ол табысының барлығын балаларына жұмсайтынын айтады. Ақшадан таршылық көріп отырған жоқпын дейді ол. Арыз жазуының басты себебі балаларынан бас тартып отырған бұрынғы жұбайын ата-ана құқығынан айырса деп отыр. Мадина Берікқызы, Ержан Дүйсен, Жетісу телеарнасы, Талдықорған. Ирак астанасында тағы да ланкестік оқиға болып, бейбіт тұрғындар қаза тапты. Еменелі гуманитарлық көмекке зәру. Осы және өзге де жаһан жаңалықтары келесі топтамада. Ирак астанасы Бағдаттың оңтүстік шығысында болған террорлық оқиғаны ислам ланкестік тобы өз мойындарына алды. Соңғы деректер бойынша қаланың Эн-Нахран шағын ауданында 17 адам қаза тауып, 28-і жарақат алған. Содырлар алдымен автоматикалық қарудан бейбіт тұрғындарға оқ жаудырған, артынша ланкестердің бірі өзін жарып жіберген. Қазіргі уақытта оқиға орны жабылып, тексеру жұмыстары жүргізіліп жатыр. Йемен астанасы Санаға 2 миллион дана вакцина жеткізілді. Біріккен ұлттар ұйымының балалар қоры апарған дәрі-дәрмек, өкпе, тамақ ауруы сияқты жұқпалы індетке қарсы егілетін болады. Ұйым өкілдерінің айтуынша, екпе 600 мың балаға ғана жетеді. Елдегі жағдай өте ауыр. Әр 10 минут сайын бір бала көз жұмып жатыр. Медикаменттердің тапшылығы қайғылы жағдайдың алдын алуға қол байлау болып отыр. Өткен жылы Қытайда жол көлік оқиғасынан 260 мың адам құрбан болды. Осыған байланысты Қытай Халық Республикасының қоғамдық қауіпсіздік министрлігі полицейлерді қырағылыққа шақырып отыр. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының мәліметінше жол апатынан әлемде жылына 1 миллион 250 мың адам қаза болады. Оның әрбір үшіншісі қытайлық азамат. Сондықтан аспан асты елінің бұл мәселеге алаңдайтындай жөні бар. Мерт болғандардың басым бөлігі жаяу жүргіншілер, велосипедшілер мен мотоцикл мінгендер болып отыр. Жарқын Нұрланұлы, Жетісу ақпараттар қызметі. Қазақ журналистикасының қара нары сырбаз мінезді азамат сыршыл ақын Нүсіпбай Әбдірахым 60 жасқа толды. Асқар аласуға абыроймен жеткен Қазақстан жазушылар одағының мүшесі, облыстық Жетісу газеті бас редактор орынбасарының мерейтойы туған өлкесі Жамбыл ауданында дүркіреп өтті. Жерлестері ұзынағашта кеш ұйымдастырып, шығармашыл тұлғаның абыройын асқақтатты. Өңіріміздің өз өр азаматы Нүсіпбай Әбдірахым Сүйінбай Жамбыл Үмбетәлі елінің ұрпағы. Осыдан 60 жыл бұрын Үмбетәлі ауылында туған. Киелі өлкеде кішілік пен кісілікті бойына сіңіріп, ақындықпен ауызданып өсті. Азаматтық болмыс адамгершілік қасиетімен қызмет шығармашылық тіршілікте бүгінгі биігіне жетті. Сөзіне ісі сай ірі тұлғаның қайқырынан алсақта өмірі абыройлы асуы өсер ұрпаққа үлгі. Сондықтан рухани жаңғыру бағдарламасы аясында мерейтой иесінің шығармашылық кеші ұйымдастырылып, аудан әкімі Жандар Бек Далабаев Нүсіпбай Додабайұлына ауданның құрметті азаматы атағын табыстады. Айтқан сөзіне қайтпайды, сөзін орындайды. Сонымен қатар өте мәрт, жомарт, кішіпейіл жігіт және дастарханды жігіт. Журналист ретінде білесіздер, өте мәдениетті жазады. Дәлелді, сыпайы жазады. Ал табиғатынан өзі
қызмінезді. Нүсіпбаймен әзілескен өзі қанда керемет. Ол кейде ол өтіктен жеңілі салады. Өзіне деген адамға жүрегін жұлып беруге даяр жігіт. Мен Нүсіпбайдың сондай кеңдігін, азаматтығын жоғары бағалаймын. Салтанатты шарада Ақордадан жеткен ақтілектерлегі облыс әкімінің, Нұр Отан партиясы, сандаған мекеме өкілдерінің құттықтауларына ұласты. Ақынның үлгі тұтар ағалары, қаламгерлік әлемі, журналистік жолы бірге жүрген әріптес достары сөз алды. Қарасай Еңбекшазақ Балқаш ауданы әкімдіктері атынан өкілдері ортаға шығып сый-сияпат көрсетті. Жетісу газетінің жас ақын қызметкерлері Нүсіпбай Әбдірахымның өлеңдерін жатқа оқып, курстастары құттықтау жыр арнады. Ұялшақ па, қызғаншақ па, әйтеуір бір жұмбаққа толыды оның дәптері. Жанын арбап, сары қыздар көзі көп, есейсем деп армандайтын тезірек. Қалай өсем деп қиялдап жүргенде 60 жастың амандасты өзі кеп. Нүсіпбай Әбдірахым журналистік еңбек жолын 1980 жылы аудандық екпінді еңбек газетінде корректорлықтан бастапты. 1981 жылы Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университетінің журналистика факультетіне түсіп, бітірген соң 8 жыл Күрті аудандық Шұғыла газетінде мамандығын шыңдайды. 10 жылдай облыстық Жетісу газетінің Күрті Балқаш аудандағы меншікті тілшісі, бас редакторының орынбасары қызметіне дейін атқарады. Кәсіби іскер маман Медиахолдинг Жетісу ақпарат акционерлік қоғамының басқармасын басқарды. Соңғы жылдары өңір дегі бас газеттің тізгінін ұстаған қаламы қарымды журналист, қазір бас редактордың орынбасары. Журналистикада тек қана жаза білу емес, оған ең алдымен білімді болу керек, білікті болу керек, адам психолог болу керек, адамдармен жұмыс жасай білу керек, адамның ойын жүзіне қарап жазбай тани білу керек. Міне осы тұрғыдан алғанда Нүсекең ең алдымен профессионал азамат. Екіншіден Нүсекең кезінде аудандық әкімдікте істеген, мына мемлекеттік жүйені біледі, мемлекеттің саясатын біледі. Ертеңгі күнге бара жатқан баспалдақтарымызды біледі. Соның арқасында журналистикада судағы балықтай жүзеді. Журналистика саласындағы еңбегі үшін 8 жыл бұрын президент сыйлығына ие болған мерейтой иесіне кеште Қазақстан журналистикасының қайраткері атағы табысталды. Жансарай атты кітабының тұсауы кесіліп, облыстық жыр мүшәйраларының бірнеше мәрте жүлдегеріне халықаралық Жамбыл сыйлығы берілді. Шығармашылық кеште ақын сөзіне жазылған әндер шырқалды. Жазира Исаева, Ерболат Антелев, Аманжол Жонкешев, Жетісу телеарнасы. Рухани жаңғыру бағдарламасы аясында қолға алынған Сакралды Қазақстан жобасы әлде жалғасып жатыр. Бұл жолы журналистер мен блогерлер Қарасай және Жамбыл аудандарына барды. Қос ауданның тарихи жерлерімен танысып, алған әсерлерімен бөлісті. Осыдан 90 жыл бұрын іргесі қаланған мына мектепте тұңғыш президент Нұрсұлтан Назарбаев оқыған. Бір қарағанда қарапайым білім ордасы боп көрінгенімен, іші тарихи жауһарларға толы. Сондықтан болар, жас саяхатшылар кіреберістен бастап, тарихтан сыр шертетін экспонаттардың әрқайсысына зейін қойып, барынша терең түсінуге тырысты. Әсіресе елбасына арналған бұрышқа ешкім үңілмей кетпейді. Мұнда оның балалық шағынан қызметтік өсу жолы толық көрсетілген. Бұдан бөлек білім мекемесінде шапаға тарихи мұражайы жұмыс істеп тұр. Музей 23 бөлімнен тұрады. Мұражай 1998 жылы ашылды. Мұражайдың ғылыми жетекшісі Байқонысова Рымке Шайкенқызы. Этнографиялық бөлім бар. Сонымен қатар археологиялық қазбаларда Есік қаласына табылған алтын адамның және әртүрлі мүсіндер бар, көшірмесі бар. Содан соң журналистер Таңбалы тас қорық мұражайына барды. Бұл Қазақ жеріндегі ЮНЕСКО-ның бүкіл әлемдік мұралар тізіміне енген ерекше тарихи орын. Алматыдан 170 қашықтықта орналасқан. Шатқалдың жалпы аумағы 4000 гектарға жуық. Бұнда қола дәуірінен бастап біздің заманымызға дейін жеткен қоныстар мен молалар бар. Сонымен қатар осы жерден тас бетіндегі түрлі таңбаларды да көруге болады. Таңба деген ол сол кездегі сақ тайпаларынан бастап осы соңғы Дулат Албан үйсін 16-17 ғасырға дейінгі ұласатын таңбалардың белгісін біле отырық. Бұл тарихтан сыр шертетін таңбалар, сондықтан бұл біздің ұлттық рухани құндылығымызды білдіргендіктен біз осында екінші рет келіп отырық.
Таңбалы тас тарихы ең алғаш рет 1957 жылы ғалым Анна Максимованың жетекшілігімен зерттеле бастады. Археологиялық жұмыстар нәтижесінде жартас бетіндегі суреттермен тарихи кешен табылды. Ал 1998 жылдан бастап таңбалы археологиялық ескерткіштерге тола аумақ ЮНЕСКО-ның бүкіл әлемдік мұралар тізіміне енді. Араға 5 жыл салып тарихи мұраны сақтау мақсатында мемлекеттік қорық мұражайы құрылды. Біз бұл экспедицияға екінші рет келіп отырмыз. Бұл осында іс-шаралар әр уақыт әрдайым ұйымдастырыла берсе, бұл болашақ ұрпақтардың да таным түсініктерін кеңейтетініне үлкен себепкер болатын дүние деп білем. Бұндағы суреттердің барлығы күннің батысына қарай салынған. Өйткені күн батып бара жатқанда тасқа қашалған суреттер ашықтала түседі. Әрі анық көрінеді. Тасқа қашалған бейнелерден қола дәуіріндегі тайпалардың тұрмыс тіршілігін таным түсінігі жайлы мол ақпарат алуға болады. Айман Асыл, Азат Жұмаханов, Мади Байбосынов, Қарасай және Жамбыл аудандарынан. Талдықорғанда грек-рим күресінен жасөспірімдер арасында облыстық турнир өтті. Оған жеті өңірмен қатар Шығыс Қазақстан, Ақтөбе, Жамбыл облыстары және Алматы қаласынан 400-ге жуық спортшы қатысты. Балуандар бәсекесіне тек іріктеуден өткен спортшылар өнер көрсетті. Олар 8 салмақ дәрежесі бойынша өзара шеберлік байқасты. Нәтижесінде Алматы мен Жамбыл облысының өкілдері жүлделі орындардан көрінді. Мамандардың айтуынша, мұндай сайыстар болашағын күреспен байланыстырған балуандардың тәжірибе жинауына үлкен септігін тигізеді. Женпаздар мен жүлдегерлер келер жылы өтетін ел чемпионатында бақсын айтын болады. Айта кетейік, бұл жарыс 8 бен 12 жасқа дейінгі спортшылар үшін жыл қорытындысы болып есептеледі. Тіпті балуан болмаса, атақты чемпион болмаса да, сол балалар өмір бақи спортқа баулып, дендері сау болып, рухты болып, жақсы азаматтар болса екен деп тілеймін, соған жетуге тиісті. Мен Талғар ауданы Гүлдала ауылынан келдім. Күреске қатысқаныма 4 жыл болды. Менің ауылға қойған мақсатым жақсылық ағам сияқты олимпийский чемпион болу. Бүгінге осы, назарларыңызға рахмет, аман сау болыңыздар.